Әдетте қыз бала жігіттер футболына араласпайды, бірақ бұл Алматыда өтіп жатқан ерекше ойын. Оның ерекшелігі бұрымдының жұдырықтылармен бір алаңда ойнауында ғана емес. Қазақ футболының 100 жылдығына орай ұйымдастырылған шараға тек журналистер қатысты. Доп додасында біздің арнаның жігіттері де бақтарын сынамақ. Хит-ТВ арнасы жалпы футболдан алшақ емес. Өздеріңіз жақсы білесіздер, Хит-ТВ арнасында «Больше чем игра» бағдарламасы бар. Әрине, ол спорттың бұл түріне арналған. Сол себепті, әрине, жеңісуге тырысамыз. Жеңсек, әрине, қуанышты боламыз. Жеңсек те ештеңе жоқ, бұл ойын бәрі болады. Арнамыздың алғашқы қарсыласы спорт журналистерінің құрамасы. Олар жазатын мақала да спорт туралы, түсіретін хабар да спорт жайлы. Сондықтан да болар жеңетіндеріне кәміл сеніп тұр. Сегодня мы играем первую игру в конференции с телеканалом Хит-ТВ. Как коллег мы очень их уважаем, да, конечно, но конечно. Со спортивной стороны мы их абсолютно не знаем. Естественно, мы их уважаем, надеемся, что все покажут хорошую игру. Біздің жігіттер де осал емес екен. Как вы видите, борьба идет очень ожесточенная, команды оказались очень сильные. Нам приходится не совсем хорошо, сладко, но мы рассчитываем отстоять честь нашего канала. Ну, команда, конечно, сильная. Ну, придется бороться за ради Хит-ТВ. Спорт журналистикасының жілігін шағып, майын тамызған Амангелді Сейтхан да көгалаңда бой көрсетті. Ағамыздың айтуынша, бұл ойында әлемнің ең әділ төрешілері төрелік етеді. Мына осы шағын футбол жарыстарында төрешіге тек қана мадақ айтуға болады. Себебі олар қызығушылық танытпайды, оларға бәрібір кім жеңеді. Сондықтан барынша әділ төрелік етеді. Ойынның тартысты болғаны соншалық, белгілі комментаторлар жарақат алып жатты. Қарсыластарымыз ұтылып жатқаннан кейін енді жүйке сыр береді ғой, кез келген командада ұтылып жатыр. Біз қарсыластарымыз айқын басымдық ұтып жаттық. Ойынның бір кез келген сәтінде олар аяқтан шалып құлатып жіберген жағдай бар. Жеңістен барлығы да үмітті, өйткені сыйлықтар әр алуан. Для первого места будет вручен телевизор, второе место – ноутбук, третий – айпад, а также поощрительные призы для выделившихся участников в виде планшетов. Біздің арнаға не бұйырады екен? Арнаға жаңа келген жігіттер ширек финалға өткенін айтып қуантты, ал жалпы ойынның қорытындысын дүйсенбі күні білеміз, өйткені ширек финал күні ертең өтеді.